қалыптасқан дәстүрлі мал шаруашылығымен, оның көшпелілік түрімен айналысқан. Дегенмен 18-ші ғасырда хан Абылай мал шаруашылығымен қоса егіншілікпен айналысуы қажет екенін түсініп, өзінің Көкшетау жерінде қылшақты өзінің бойында егіншілікпен айналысу мәселесін қолға алды. Мысалы, 1764 жылы Сібір әскерінің қолбасшысы генерал Декалонқа жазған хатында айтады: «Мен тұрақты түрде қылшақты өзен бойында тұрғым келеді, сол жерде егіншілікпен шұғылданамыз, бірақ бізде әлі тәжірибеміз жоқ, егіншілікпен айналысатын техникамыз жоқ, құралдарымыз жоқ, соған көмектесіңіз. Сол үшін бізге егіншілікпен айналысудың тәжірибелі 10 кісісін жіберсеңіз, оған қоса техникасын жіберсеңіз». Декалонов өзінің хатында айтады: «Осы айтқан сауалдарыңыздың бәрін орындауға көмектесеміз», деп сол 10 шақты крестьяндарды жібереді ғой. Көкшетау жерінде алғашқы егіншілікпен айналысу сол Абылай заманынан басталады. Малға шөп дайындау, қысқа егіншілікпен айналысу мәселесі. Кейін бірте-бірте сол егіншілікпен айналысу мәселесі тарай бастайды солтүстік Қазақстан өңірінде. Келесі кезең Ресей империясының Қазақстан жерінде солтүстік Қазақстанға көші-қон мәселесін жүргізу саясатын. 1861 жылы басыбайлы деген крепостное право жойылады, реформа болады. Бірақ жерлердің бәрін көбіне дворяндар иелігінде қалады, шаруалар жерге зәру болады. Шаруашылар наразылығын туғызады осы мәселесі. Оларды дағдарыстан шығару мәселесінде патша үкіметі Сібір мен Қазақстанға қоныстандыру саясатына көшеді. Қазақ жерлерінің ең шұрайлы жерлерін алып, қазақ жерінен қазақтарды ығыстырып, орыс крестьяндарын қоныстандырады. Сөйтіп егіншілікпен айналысу процесі жүреді. Кейін мынау Столыпин аграрлық реформасын жүргізгенде 20-шы ғасырдың басында, тіпті қазақ жерінен 45 миллион гектар жерді орыс крестьяндары иеленеді. 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарының аяғында ұжымдастыру, коллективизация үрдісі жүргізіледі. Сол кезде бастап колхоздар, совхоздар пайда болады, егіншілікпен айналысуға кіріседі. Қазақстан жерінде егіншіліктің ерекше әсер еткен мәселе ол 1954 жылы Ақпан Наурыз ЦК КПСС-тің пленум өтеді, сонда тың игеру мәселесін қарастырады. Қазақстан жерінде тың игеру мәселесі қолға алынады. Осы эпопея деп аталатын, тың игеру эпопеясы деп аталатын осы кезең 1954 жылдан 64 жылға дейін үлкен науқан болып өткізіледі. Соның нәтижесінде солтүстік Қазақстанда 5 облысында: Қостанай, Көкшетау, Ақмола, Павлодар, солтүстік Қазақстан 5 облыста тың игеру үрдісі жүреді. Соның нәтижесінде Қазақстан дәнді дақылдар өндіру мәселесінде кеңес үкіметінде бірінші орынға, товарлық бидай өнімін шығару мәселесінде Қазақстан сондай атаққа ие болады. Товарлы деген сатуға үкіметке беруге дайындалған астықтар айтады. Сол мінекей Қазақстанның солтүстігінде осындай үлкен науқанның салдарынан Қазақстан әлемде егін өнімдерін саудаға шығаратын үлкен мемлекет болып қалыптасты. Тың игерудің екі жағы болды. Күнгей жағы да, көлеңке жағы да болды. Оның күнгей жағы мынау егіншілік, егін алқаптарының ұрымы, жайлаулардың егін алқаптарына айналды. Екінші жағы да әлеуметтік жағынан көп қиындық. Қазақ халқы, қазақ жеріне 2 миллионнан артық басқа өңірлерден тың игерушілерді әкелінді. Сол кезде қазақ халқы ара салмағы бойынша өз жерінде азшылыққа ұшырады. Небары қазақстандық халықтың 30%-ына ғана құрайтын болды. Және қазақ тілінің мәртебесі төмендеді. Қазақ мектептері көбі жабылып,
орысша мектептер ашылды. Жоғарғы оқу орындарында көбіне мамандардың бәрі орыс тілінде дайындалатын көпшілігі. Сондай қиыншылықтар да болды. А дегенмен енді тың игерудің салдарынан Қазақстан мынау әлемде дәнді дақыл өндіру жөнінде үлкен мәртебеге ие болды. Соның бірі біздің Ақмола облысы егіншілік аймақтарының ең бірегейі. Былтырғы жылы біздің облысымыз Қазақстанда дәнді дақыл өндіруді бірінші орынға шықты. Рекордтық урожай шығарылды. Әсіресе 2057 жылы Көкшетау облысы Ленин орденімен наградталды. Тың игеру кезінде бұрын тың аймағы деп аталды. Целинный край деген 5 облыс кірді ғой. Совет одағы тарапынан техника жағынан қолдау көрсетті. Техника, трактор, комбай әкеліп беруге Қазақстанға көп көмек жасады. Тың игеру кезінде Ақмола облысы, Целиноград облысы, Целиноград сельхоз институты ашылды. Цехи еді. Осы кезде ауыл шаруашылығының мамандарын дайындауға көп көңіл бөлінді. Кейінірек 70-ші жылдары Көкшетауда Целиноград ауыл шаруашылығы институтының филиалы ашылды. Кейін ол филиал институт болып қалыптасты. Ауыл шаруашылық институты Көкшетауда. Көптеп әртүрлі мамандар дайындалатын болды. Өкінішке орай тәуелсіздік алғаннан кейін колхоз, совхоздар ыдырады. Ауылда ауыл шаруашылық мамандары жетіспейтін жағдайға келді. Агрономдар, зоотехниктер, ветеринарлар мамандар дайындалады, бірақ мамандарға сондай қызмет істейтін орындар жетіспейді. Бізде Көкшетау облысында бірнеше еңбек ардагерлері ауыл шаруашылығында үлкен жетістікке жеткен герой атағын алған. Мысалы бұрынғы Көкшетау облысы Айыртау ауданында Жұмысшы деген ауылдан екі еңбек геройлары шықты. Әбілпейісов Тұрлыбек деген диханшы, Өмішев Әбілжан деген. Сондай біздің облысы бірнеше осындай еңбек герой деген атақпенен бірнеше мамандар сондай атаққа ие болды.